Сәлем, көрермен! Менің арнама қош келдің, егер де бірінші рет келіп отырсаң. Бүгін біздер Ирина Қайратованың жаңа бейнебаянына реакция түсіреміз. Қолымда ноутбук. Сонымен, мынау менің инстаграмым, атым Аружан. Сонымен, бастайық. Goss Entertainment and Toro Poco Шкафчика Дес Презенто. Эй, привет! Ты собираешься смотреть клип Ирины Кайратовны? Знай, что все персонажи вымышлены, и любое совпадение с реальными личностями случайно. Субтитрлары күшті шертіп жазылған. Ой, тиктокер. Көп адамдар хейт жасайды ау осы бастапқы үшін, бірақ күшті билейді. Ирина Кайратовна? Да-да, там главная роль, правда, второго плана. Ты вообще знаешь их? Слушаешь? Да, знаю, но я не любитель. Ну, короче, неважно, снимись как баскетболистка. Там режиссер твои старые видосы откопал, зацепился, никого больше видеть не хочет. Вау. Только тебя. Парик нацепим, что скажешь? Өте көп назар аударатын Сколько платите? рөлдерді алған. Вау, қандай күшті движение камеры! Ух ты, баскетбол! Және киімі қытайдың туы сияқты қызыл және иероглифтер. Сосын бассейн қап қара десем, экология. Және қолында қап қара доп. Күшті ракурс жатқанша. Уа, көрдіңіздер ме, түсі қап қара, күшті. Мына какой-то бай адам ғой. Күшті түсірген. Я сам себе дизайн, пусть знает, пусть не базарит, пусть не влезает, пусть МБ отстать, it's me, мой муж вайт, тебе не Қайда тасып жатыр? Слэм-данк, я пас тебе дал, кидай, ты проебал, устал, пропустил, Құлдың рөлінде. О, мынау. Я бар, Иә, білемін. Милуоки Бакс, уступил в финал, Осы сияқты. бац, узурпация, золотой состав, упс, привези мне став. Алып кетті роль ойнауға Ирина Кайратовнаға. О, фейк па бұл? А, енді байқадым, күшті рэп. Арттағы картина. О, яғни өзіне сай етіп алды жаңа қызды, себебі оның беделі бар. Ух ты, анимация! Менің сүйікті сценалардың бірі атанды мына жер. Крашиха. Цензура. Арабша. Вау. Адасқанның алды жөн, арты соқпақ. Сөзін ұқпақ. Я өтірік у шындық. Күшті. Және клипті олар әдемі бітіреді. Мынау басқа әндері ау. Адамдардың барлығы өз қалпыда, кем нәрсені өзім ғана мол қылам. Күшті. Білмеймін, 5 минут болса да, өте тез өтіп кетті. Сонымен, жаңа қыздың анимациясы күшті, күшті. Ананың почтын шығарып жіберді. Әрине, Ирина Қайратовнаның бейнебаяндарының детальдарының өзінің бір мағыналары бар, сондықтан бұны бір көріп қана мағынасын түсіне алмайсың. Мысалға, жаңағы құлдардың жүкті тасығаны қандай мағына, соның бәрін әлі де білу керек. Соны толығымен түсіну үшін толық разборларды немесе пікірлерді оқу керек. Жалпы, ән күшті екен, качает. Сонымен, MVP әнінің бейнебаяны көңілімнен шықты. Және Астана күнінде шыққаны кәдімгідей иронично, керемет күн таңдаған. Жалпы, осы реакция ұнаса, лайк басып кетіңіздер, арнама тіркеліп кетіңіздер, себебі менің арнамда қызықты, күшті видеолар және осы сияқты реакциялар да шығып отырады. Мен қазір көбінесе қазақстандық әншілерге, қазақша әндерге, бейнебаяндарға реакция түсіремін. Сонымен, арнамды қолдап кетіңіздер, мені қолдап кетіңіздер. Мынау менің инстаграмым. Сонымен, сіздермен болған мен, Аружан. Сау болыңыздар.